Аймақ жаңалықтары. Бүгін Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов нөмір 9-шы сайлау учаскесінде өз таңдауын жасады. Мұнда елдің ертегіне алаңдап өз таңдауын жасауға келген халықтың қарасы көп. Әрі сайлау учаскелеріндегі жұмыс жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Біз бірге дұрыс таңдау жасайтынымызға сенімдімін, дейді облыс әкімі. Бүгін елдің қоғамдық саяси өміріндегі маңызды оқиға басталды. Аймақ басшысы Даниал Ахметовтың сөзінше, шығыс қазақстандықтардың бұл сайлаудан үміті зор. Аймақ тұрғындары тұрақтылық пен бейбітшілік үшін өздерінің азаматтық ұстанымдарын белсенді түрде көрсетуге дайын. Бүгін өте маңызды күн. Президенттің барлық дерлік саяси реформалар жүзеге асырылды. Саяси реформалардың трансформациясына да куә боламыз. Азамат қоғамның дамуына да серпін беретін оқиға. Біз ел дамуына тың серпіліс пен жаңа идея келетін парламент мәжілісінің депутаттарын сайлайтынымызға сенімдімін. Сайлау учаскесі ашылғаннан бастап, мұнда ағылған халықтың қарасы қалың. Олардың арасында саяси науқанға алғаш рет қатысып отырған өскемендіктер де бар. Аймақ басшысы жастарды ел үшін маңызды шарадан шет қалмай, азаматтық көзқарастарын танытып жатқанына өз ризашылығын білдірді. Сайлау учаскелерінде жастардың келу олардың елдің одан әрі гүлденуіне, даму мен мемлекеттік құрылыс мәселелеріне бейжай қарамайтындығының белгісі. Біз еліміздің ертеңіне сеніп, оның өсіп өркендеу үшін осы салауда бар күш жігерімізді салуымыз керек, дейді облыс әкімі. Фатима Тілеханқызы, Алтай ақпарат.